Селям алейкум, Ажайып Аджайб анатилем мысна ретек мирахлы эдебиаты мысна огренлеге девам этем мыс. Буэнге дерсы зарфларда устынлык дирижесы Бекер Чобанзаданың «Булутлар-булутлар» шиыры. Дерсы эпиграфы. Алыңыз мені де, гонглым ачылсын. Козымбен яшларым юртума сачылсын. Бекер Чобанзады. Дерсы мысна кулаладжау қайт этейік. Устынлык дирижесы. Мажаристан Асретлік, Қайғы, Иджрет, ғұрбет, Истидат, Намлы, Беллі. Бүгіндерісте ұлы инсан Бекер Чабанзадынын бе оның аджайып бұлытлар-бұлытлар шиырынен таныш олачақмыз. Бекер чыбанзаде 1893-сенесі Қарасу Базар бөлгесі арғын көйінде дүнеға келе. Бабасы Вааб Чобан еді. Енді сіз не үшін Чобан заде олғанына аңладыңыз ма? Бекернің бабасы Чобан олса да, оғылы оқымышлы, бүлгілі олсын деп, әлімден келгеніні әр япты. Бекерчек пек ақыллы, зирек балайды. Он яшында о әтіге дестанны әзберден біле. Башта көй мектебінде, сон қарасу базарда жүштие орта мектебінде оқиды. 1909 жасы Бекер Истанбулда Султанье лицейінде оқой. Ондан соң Мажаристанда Будапешт университетінде оқой. 26 яшында Бекер Чыванзаде Будапешт ве Лазанна и Свечре университетлерде профессор ола. Улу Алим, тюркология профессора, бір чоқ цел біледі. Қырым татар, түрк, Азербайджан, Озбек, Кумок, Мажар, Араб, Франсыз – бетегер тілеріні. Инсан істесе пек чоқшы ұғыреніп ола. Авропа ве Орта-Асия шарқында түркологиядан бірінші профессоры Бикер Чобанзаде ола. 150-ге яқын элми ішлер яза. Ләкин бұна бақмадан Мешу Шайыр ве алимны 1937-н жесенесі милетшілікке қаба Шу 1937-н жесенесі октябрь 12-де игрым дақиқада мақтемесіні кечірелер Ве құршынға тізме қарар шығаралар. Октябр 13-те башқа зияларнен берабер оны өлдірелер. 44 яшында шайырның өмірі бірден ұзылды. Ама не қадар чоқ шей миллет үчін, түрк дүниясы үчін, ватан үчін ойапты. Бұлытлар-бұлытлар шиыры бұл бекер чөбанзадының бұлытлар мен лаф еткен монологыдыр. Пек мерақлы. Ажиба не ақында бекер, яш, егет бұлытлар мен лаф еткеніні бірмеге істейсіңіз мұ? Мен істейім. Келіңіз башылайық. Бұлытлар, бұлытлар. Бекер жобамзаде. Бұлытлар, бұлытлар. Кетіже бұлытлар. Чонғарға, Қытайға, етіже бұлытлар. Алыңыз мені де, ғомылым ачылсын. Козымден яшларым юртымас ашылсын бұлытлар бұлытлар бұрчақлы бұлытлар, ал ешіл сарылы құшақлы бұлытлар. алыңыз кетейік бек ұзақ ерлерге салғырға кетемін ағатқан дүлберге бұлытлар бұлытлар өлмек істеймен, өлген соң көклерде күлмек істеймен. алыңыз кетейік дерялар четіне қарайық яқындан чолпанның бетіне Бұлтлар, бұлтлар, қамышлық чөллерде, Елдызлар тетреген о үшсіз чөллерде. Мені де алыңыз, күрілдеп явғанда, Тавларға сыйпанып, дәрияға афғанда. Бұлтлар, бұлтлар, қайырден келесіз, Көйімден, анамдан не қабер білесіз. Айтыңыз барабар, тойдормай жылайық. Йолларға түшейік, сарарып солайық. Бұлтлар, бұлтлар, Яйлаға кетіңіз, Есмамны көрсеңіз селямлар етіңіз. Еқанғыз анамның Яшлы көзлерін, Қолларын опыңыз, Унытсың кедерін. Бекер Чобан Ватан асретінің дойдыңыз ма? Анасының насыл сағынғаныны Дойдыңыз ма? Бұлтларға нелер япажағыны айтқаныны білдіңыз ма? Балар! біз сіздермен зарфларда екі дәреже бар болғанын білдік. Зарфларда екі дәреже бар: теңестіру ве үстемдік дәрежелері. Мысалы, гүзелже талебелерім гүзелже оқуйлар. Бірінші гүзелже сөзі сыфат теңестіру дәрежесінде. Екінші сөз зарф теңестіру дәрежесінде. Зар дәрежелерін япқан ялғамаларын ұмытпадыңыз ба? Машалла. Зарта тейштіру дирижесіні мейданға кетірген ялғамалары «ча», «че», «ча», «че». Ама «украин же» сөзінде «че» ялғамасы тейштіру дирижесі дегіл, чүнке «украин» сөзінден «че» ялғамасы зарф япычы ялғама ола. Меселя, «украин же» лафеті. Эндесе бөлі жүмілдерге тіқат етейік. Сынывта Мухаммед әң гүзел чалышты. Кім Мұхамед – Исім. Джүмледе – Мухаммед не епті? Чалышты. Бу фейл – Арекет. Джүмледе – Хабер. Насыл чалышты? Гузель – Бозарф. Гузель чалышты. Ишіні яқшы епті демектір. Ама джүмледе – Эң гузель чалышты. Я о – Насыл ола? Сыныфта олған талеблер арасында – Эң гузель чалышты. Эң гузель – зарфының үстінің дережесі. Чүнкі әң сөзі бар. Әң сөзі зарфта үстінің дережесіні көстерір. Демек, зарфларда әкі дереже бар. Теңіштіру үстінлік. Меселі, әбімізді әміне әң темміз жиыштыра. Кем? Әміне бұй ісім жүмледем өптеда. Әміне не япа? Жиыштыра. Бұ әрекет. Фиіл жүмледе қабер. Насыл жиыштыра зарф ал зарфы жүмледе эң темыз жыйыштырганыны манасыны будыр оларнын эбинде эр кезден темыз япа эмне демектир эң темыз зарфнын үстүннүк дережеси чунки эң сөзі бар зарфларда үстүннүк дережеси эң сөзү япыла билгилерибизди бекитмек үчүн вазифе япайык ашагыдагы зарфны белгилең ве зарфның чештіні қайт етін. Бірінші жүмле. Түкенда әң паалы ұрбалар аз Мен алим достым мен түнегін көріштім. Асан топлашуда әң чоқ лафетті. етті. 5 километр жаяф үре. Мен татамны чоқ часевем. Назим бұзым әвімізде үқарыда яшай. Видеоң тоқтатып, базифені япыңыз. Жевапларыңыз боле олмалы. Түкенда әл палы ұрбалар аз сатла. Ұрба не япыла? Сатла. Не қадар сатла? Аз. Бұл жүмле аз сөзі зарф, мегдар зарф ола. Мен алим достымнен түнеуін көріштім. Мен не яптым? Көріштім. Корштум не вақыт, түнегін. Бұл жүмледі түнегін вақыт зарфы ола. Асан топлашуда ең чоқ лаф етті. Асан не япты? Лаф етті. Не қадар лаф етті? Ең чоқ. Ең чоқ мигдар зарфы. Үстіңнің дережесі, чүнке ең сөзі бар. Сыныпдашым 5 километрі жаяф юре. Сыныпдашым не япа юре. Насыл үре? Джаяф, ал зарфы. Мен татамны ча севем. Мен не япам? Севем. Не қадар севем? Чоқча, мигдар зарфы. Ча ялғамасы бар, теніштүру деречесі. Назим бұзым әвімізде юқарыда яшай. Назим не япа? Яшай. Қайда яшай? Юқарыда. Ер зарфы. Жүмлелеріні дефтерлеріңізге язымыз. Дерсіміз соңына келді. Бүгінгі дерсімізде Бекер Чубанзаденің аяты ле ичады еле таныш олдық. Оның бұлытлар бұлытлар шиырыны оқыдық. Зарфларының үстінлік дережесіні де оғырендік. Зарфларда үстінлік дережесі әйін созымен япыла. Мен сізнен сағықлашам, сізге муафақетлер тіліем. Бекер Чубанзаде кібі алимлерімізіні білмек, танымақ керексіміз. Милетіміздің тарихына, меденетіні біліміз. Құрғыр ә дұйыңыз. Қорышкенде, досылар, салық нен қалымыз.